Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Бүгінгі екінші дәрісіміздің тақырыбы ақпарат және ақпараттық үрдістер деп аталады. Дәрісте біз келесі сұрақтарға тоқталамыз. Бұл ақпараттың философиялық категория ретінде анықтамасын береміз. Екінші ақпараттық түрлендіру дегенімізге соған тоқталамыз. Үш хабар ақпаратты тасымалдаушы және хабарды сигналдар көмегімен жіберу. Жалпы ақпарат латын сөзінен аударған кезде түсіндіру, мазмұн айту, хабардар болу, ғылымның жалпы ұғымдарының бірі, ол қандай да бір мәлімет, қандай да бір деректер, білімнің немесе тағы басқа жиынтығы болып саналады. Ақпаратты біз күнделікте қолданып жүріп, әр тілде ақпарат беріп отырып, ақпараттың түрлерімен де біз таныспыз. Жүйелік кибернетикалық тәсілде ақпарат кез келген кибернетикалық жүйенің үш фундаменталды аспектілерінің контекстінде қарастырылады. Бірінші аспект сол ақпараттық, жүйеде сыртқы дүние мен ішкі ортаның бейнелеу процесінің белгілі бір жиынына сәйкес сигналдарды жинау, жинақтау және өңдеуге байланысты. Екінші аспект ол басқару, жүйенің қызмет ету, алынған ақпарат әсерімен, оның жүру бағытын және мақсатқа жету дәрежесін ескеретін процесс. Үшінші ұйымдастырылатын, жүйедегі құрылғыны және жүйенің жетілдіру дәрежесін сипаттайды. Ақпарат ұғымының өзі кем дегенде үш объектінің, ол ақпарат көзі, ақпаратты қолданушы және жіберуші ортаның болуын ұйғарады. Ақпарат таза түрінде берілмейді, қабылданбайды және сақталынбайды. Өздеріңіз білесіздер, бір адам бір ақпаратты екінші ақпаратқа жіберген кезде, ол өзгеріске ұшырайды, дәл сол күйінде берілмейді, толықтыру жасалуы мүмкін, немесе кейбір ақпараттар жойылып та кетуі мүмкін. Оны тасушы хабар болып табылады. Хабар ақпарат көз арқылы бекітілген және шарт физикалық символдардың тізбектерінің көмегімен өрнектелген, кодталған оқиғаның эквиваленті. Хабарды жіберу құралдары ретінде ақпараттың байланыс каналы болып табылады. Байланыс каналдары арқылы хабар осы каналға ғана тән сигнал түрінде беріледі. Енді осы жерде біз сигнал дегенге тоқталғымыз келіп отыр. Сигнал сізге физика, химия пәндерінен, математика пәндерінде, информатикада, мектеп курстарында таныстыңдар, әсіресе физикада көп қарастырды. Сигнал байланыс каналдар арқылы таралатын, белгілі бір оқиға туралы, бақылау немесе тексеру объектісінің қалпын, басқару каналдары нұсқаулары туралы белгі, физикалық процесс немесе құбылыс. Сонымен электр сигналдары электрондық және электрлік тізбектерде акустикалық газ, сұйық және қатты денелер ортасында таратылатын. Суретте беріп отырғандай. Философияда 30 жылдан астам уақыттан бері ақпараттың бір-біріне қарама-қайшы екі әртүрлі концепциясы қолданылады. Атрибуттық және функционалдық. Егер философия пәнін өткен болсаңыздар, біздер ақпаратқа философиялық тұрғыда, философияда ақпараттың не екенін, оның категория ретінде анықтамалар берілді. Атрибуттық концепция ақпаратты барлық материалдық объектінің қасиеттері деп қарастырады, ал функционалдық концепция ол керісінше ақпаратты өздігінен ұйымдастырылған жүйелердің қызметпен байланыстырады. Бұл концепциялардың әр біреуі ақпараттың белгілі бір аспектісін бейнелейді және сондықтан оларды бірлікте қарастыруға болады. Ақпараттың абсолютті сипаттамасы ол ақпарат сияқты қасиетке ие болатын материалдық объектілердің жоқ екендігінен көрінеді. Бұл ашық объектілерге қатысты да, сондай ақ жабық объектілерге де қатысты орындалады. Ақпарат материя мен энергия сияқты фундаменталды категориялармен қатар тұрып, кең ұғымға айналды, терең және кең айқындала түсуде. Зерттеу саласында ақпаратқа көп деген анықтама беріледі. Соларға тоқталып өтетін болсақ,
Ғалым Винер былай деп айтады, сыртқы дүниеге бейімдеу процесінде алынған мазмұнды белгілеуі. Брюллион болса, энтропияны жоққа шығару дейді. Шеннон коммуникация және байланыс процесінде анықталмағандық жойылады дейді. Эшби әр түрді хабар беру дейді. Моль болса, құрылымның күрделігінің өлшемі дейді. Яглон болса, таңдау ықтималдылығы дейді. Бұл ғалымдар мен сіздер физика, химия, информатика пәндерінде таныссыздар. Ақпарат ғылым зерттеу объектісі ретінде техникалық, семантикалық, прагматикалық аспектілерге бөлінеді. Біз алдыңғы тақырыпта бұларға нақты тоқталған болатынбыз, е, анықтамасын бердік. Техникалық аспектте дәлдік, сенімділік, хабарларды беру жылдамдығы, техникалық құралдар мен әдістерін құру, оларды белгілеулерден қорғау мәселелері қарастырылады. Ал семантикалық аспектіде хабардың мағынасын дәл беру мәселелерін шешуге бағыттайды. Ал прагматикалық аспектісі іс-әрекеттің ықпалдылығы тұрғысынан қаншалықты бағалы екендігін анықтайды. Ақпаратты түрлендіру, мына өздеріңіз суретте көріп отырғандай, материалды жеткізуші сигнал болғандықтан, бұл сигналдардың қатынасу және түрлену кезеңдері болып табылады. Өздеріңіз қарап отырсыздар, ақпаратты әгөлі дайын жібермес бұрын, оны әгөлі бейнелеп дайындап алады, иә? Сосын дайындағаннан кейін жібереді, ол өңделеді, әсер етеді. Мына процесс үнемі цикл тәріздес айналып үрдіс, бірнеше үрдістен өтеді. Ақпаратты қабылдау кезінде белгілі объект туралы ақпаратты алады, анализ жасалады. Соның нәтижесінде объекттің бейнесі құрылады, оны тану және бағалау жүргізіледі. Мұнда бізді қазіргі уақытта қызықтыратын ақпаратты, кедергі болатын ақпаратты бөліп алу керек. Ол көп жағдайда бір қатар қиыншылықтарға байланысты. Қабылдаудың қарапайым түрі екі қарама-қарсы күйді. Бар болу иә, және жоқ болу жоқ айыру дегенді білдіреді. Қабылдағаның неге, мысалы, өздеріңізде білесіздер, ақпаратты біз телевидение арқылы, теледидар арқылы тыңдаймыз, иә. Топ жетекшісінен, студенттерден, айналадағы қоршаған ортадан да естиміз. Бірақ әркім әртүрліше қабылдайды. Біреу, мысалы, тыңдап дыбыс арқылы қабылдаса, біреулердің зрительный, көзбен көру арқылы ақпаратты тез қабылдауы мүмкін. Біреу, мысалы, өздеріңізде білесіз, қосымша жұмыс жасай отырып қабылдауыңыз мүмкін. Біреуіңіз былай қарап қалып та тез қабылдауыңыз мүмкін. Сосын оны сіз өзіңізше қорытасыз да екінші адамға берген кезде нақтылап, қалай ықшам нақты түрінде жеткізуге болады, соны ойластырасыз ғой. Мысалы, дәл сол күйінде айтып отырмайсыз, қазіргі заманға сәйкес сіз оны тез қысқа нұсқа беруге тырысасыз. Ақпаратты даярлау кезінде нормалдау, аналогтық санды түрлендік, шифрлау сияқты амалдар жүргізіледі. Кей жағдайда бұл кезең қабылдау кезеңінде көмекші кезең ретінде қарастырылады. Қабылдау және дайындау нәтижесінде жіберу немесе өңдеуге ыңғайлы түрдегі сигнал болады. Жіберу және сақтау кезінде ақпарат бір орыннан екінші орынға немесе бір уақыттан екіншісіне беріледі. Бұл кезде пайда болатын теориялық есептер бір-біріне жақын болғандықтан, ақпаратты сақтау кезеңі және кезең болып бөлінбейді. Ақпаратты жіберу кең мағынаға ие болады. Қашыққа ақпаратты жіберу үшін физикалық табиғаты әртүрлі каналдар қолданылады. Олардың ішінде кең таралғаны электрлік және электромагниттік. Ақпаратты өңдеу кезінде ақпаратты түрлендіру, ол үшін ақпараттық техника құралдары адамның көмегімен жүзеге асырылады. Егер өңдеу процесін формализацияласақ, онда техникалық құралдар орындайды. Қазіргі кезде күрделі жүйелерде бұл информацияны EVM-ге және микропроцессорге жүктейді. Басқару жүйелерінде өңдеудің негізгі мақсаты басқару әсерлерін таңдау есептерін шешу болып табылады. Мысалы, кез келген ақпаратты алғаннан кейін сіз оны өңдеу жасайсыз, иә, даже телевидениеде мысалы
жүргізуші әгілі ақпаратты беру үшін журналистер әгілі оғаларға ақпаратты дайында берет, ақшам халыққа түсінікті ретінде қабылданатындай қылып оны өңдеуден жасайыстар. Осы жерде сіздер көріп отырғанда техникалық құралдар қолданылады. Ақпаратты бейнелеу кезеңі адамның қатысуына байланысты кезеңдердің алдында болу керек. Бейнелеу кезеңінің мақсаты адамға қажетті ақпаратты оның сезім органдарына әсер етуге қабілетті құрылғы көмегімен көрсету. Әсер ету кезеңінде ақпарат жүйеде қажетті өзгерістерді жүзеге асыру үшін қолданылады. Ақпарат жүйеге хабар түрінде түседі. Хабар деп ақпараттардан тұратын алғашқы сигналдар мен белгілер жиынтығын түсінеміз. Хабар көзі жалпы жағдайда, ақпарат көзі және алғашқы түрлендіруші жиынтығын құрайды. Хабар дискретті және үздіксіз болып бөлінеді. Дискретті хабар деп ақпарат көзінің жеке элементтерін белгілерді біртіндеп шығару нәтижесінде қалыптасады. Әр түрлі белгілердің жиыны хабар көзінің алфавиті, ал белгілер саны алфавит көлемі деп аталады. Дискретті хабардың кең тараған түрі деректер болып табылады. Үздіксіз хабарлар элементтерге бөлінбейді, олар уақыт функцияларымен сипатталады, оны мысалы ретінде сөйлеу, телевизиялық бейнелерді қарастыруымызға болады. Байланыс каналдарымен хабарларды жіберу үшін оған белгілі бір сигналды сәйкестендіру керек. Ақпараттық жүйелерде сигналдар деп хабарды бейнелейтін, тасымалдайтын физикалық процесті түсінеміз. Хабарды берілген байланыс каналы бойынша жіберуге ыңғайлы сигналға түрлендіруді кең мағынада кодтау деп атайды. Ал қабылданған сигнал бойынша хабарды қалпына келтіру декодтау деп аталады. Байланыс тізбегі деп жіберуші құрылғыдан қабылдаушыға сигналдардың түсуін қамтамасыз ететін физикалық орта. Ол ауа болуы мүмкін, металл болуы мүмкін, магниттік таспа және тағы басқа. Кедергілер деп берілген сигналдардан алынған сигналдардан кездейсоқ ауытқуларын тудыратын, кез кедерген кедергі жасайтын ауытқуларды айтамыз. Және ол сыртқы және ішкі объектке бөлінеді. Хабарды жіберуге арналған құралдар жиынтығын байланыс каналы деп атаймыз. Ал бұл жерде көбіне ұйымдастыру барысында көп каналды жүйелер қолданылады. Хабарды сигналдар көмегімен жіберу. Біздің ұғымымыздағы сигнал, ақпараттық жүйеге хабарды жіберу үшін құрылған сигнал деп түсінеміз. Сигналдың материалдық негізі ақпарат, тоесть хабарды тасымалдаушы деп аталатын физикалық объект, немесе процесс. Детерминдеген кез келген уақыт аралығында дәл анықталған тербелістерді айтамыз. Кездейсоқ тербелістерді кейбір параметрлердің мәндерін алдын ала айту мүмкін емес. Сигналдарды бақылауға кедергі жасайтын кедергілер түрінде де қарастыруға болады. Сонымен қатар, бүгінгі дәрісіміздегі нақты сұрақтарға біз тоқталып отыр. Сіздерге мұнарада бекіту сұрақтар берілген, осы бекіту сұрақтар бойынша дәптерлеріңізге конспект жасайсыздар. Тыңдағандарыңызға рахмет.